Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы спорт залда. Бүгінгі сабақта тыңдаған мәтін мазмұны бойынша мұғалімнің көмегімен сұрақтарға жауап бересің. Мәтіндегі таныс сөздердің мағынасын түсінесің. Оқушылар, олай болса, бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен таныс болайық. Мұқият тыңдаймыз, дұрыс қайталаймыз. Спорт зал, жаттығу, жүгіремін, ойнаймын, доп. Оқушылар, бұл сөздерді мұқият естеріңде сақтап алыңдар. Олай болса, сендермен тапсырмалар орындайық. Тыңда, қайтала. Есте сақта. Бұл біздің спорт зал. Біз спорт залда жаттығу жасаймыз, жүгіреміз, доппен ойнаймыз. Жаттығу жасаған денсаулыққа пайдалы. Мен дене шынықтыру пәнін жақсы көремін. Дене шынықтыру пәні өте қызықты өтеді. Оқушылар, мәтінді тағы бір рет менімен бірге қайталаймыз. Бұл біздің спорт зал. Біз спорт залда жаттығу жасаймыз, жүгіреміз, доппен ойнаймыз. Жаттығу жасаған денсаулыққа пайдалы. Мен дене шынықтыру пәнін жақсы көремін. Дене шынықтыру пәні өте қызықты өтеді. Жарайсыңдар, мәтінді менімен бірге тамаша қайталап шықтыңдар деген ойдамын. Мәтінді мұқият есте сақтап алыңдар. Олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Суреттерге қарап, сұраққа жауап бер. Оқушылар, сендерге ұсынылған сұрақ. Сен спорт залда не істейсің? Оқушылар, берілген суреттерге мұқият назар салып қараймыз. Жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Сұрақтарға жауап беріп болсақ, тексерейік. Сен спорт залда не істейсің? Мен спорт залда жүгіремін. Мен спорт залда жаттығу жасаймын. Мен спорт залда доп ойнаймын. Жарайсыңдар, суреттерге қарап, сұраққа дұрыс жауап бердіңдер деген ойдамын. Келесі тапсырма. Қажет сөздерді пайдаланып, сөйлемдерді толықтыр. Оқушылар, сендерге ұсынылған қажетті сөз тіркестері. Жаттығу жасаймын, жүгіремін, доп ойнаймын. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Тапсырманы талапқа сай орындап болсақ, жауабын тексерейік. Мен спорт залда жаттығу жасаймын. Мен спорт залда жүгіремін. Мен спорт залда доп ойнаймын. Жарайсыңдар, қажетті сөздерді пайдаланып, сөйлемдерді дұрыс құрастырдыңдар деген ойдамын. Келесі тапсырма. Суреттер мен сөз тіркестерін сәйкестендір. Оқушылар, ұсынылған суреттер мен сөз тіркестеріне мұқият назар салып қараймыз. Ойлануға уақыт беріледі. Суреттер мен сөз тіркестерін сәйкестендіріп болсақ, жауабын тексерейік.
жаттығу жасайды, доп ойнайды, және жүгіреді. Жарайсыңдар, бұл тапсырманы дұрыс орындағандарыңа сенімдімін. Оқушылар, олай болса, бір сергіп алайық. Шынықсаң шымыр боларсың демекші, ұсынылған бейне материалдағы жаттығуды бірге қайталайық. Қазір теңіз жәндігі сегіз аяқтың қимылын жасап жаттығамыз. Аяғымызды алша қойып, денені тіктейміз. Енді екі қолды жоғары көтеріп, саусақтарымызды ойнатамыз. Қолымызды төмен түсіріп, қайта көтереміз. Жаттығуды бірнеше рет қайталаймыз. Кеттік, достар! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Енді теңіз жұлдызы боламыз. Аяқтың арасын алшақтатып, қолымызды жоғары көтеріп, жұлдыз сияқты секіреміз. Түсінікті ме, достар? Ендеше бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Қолымызды алға созып, саусақтарымызды айқастырамыз. Алға қарай еңкейіп, балықтар сияқты теңіз түбінде жүзіп көрейік, достар. Қане, бәріміз бірге орындайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді жаттығуымызды әдемі ырғақпен жалғастырайық. Бұл жаттығулар бұлшық еттерді қатайтып, денсаулығымызды нығайтады. Оқушылар, жаттығу жасап бір сергі болса, тапсырмалар орындайық. Қажет сөздерді пайдаланып, диалогты жалғастыр. Оқушылар, сендерге ұсынылған қажетті сөздер мен сөз тіркестері. Жүгіремін, футбол ойнаймын, жаттығу жасаймын. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Тапсырманы талапқа сай орындап болсақ, жауабын тексерейік. Сен қайда барасың? Мен спорт залға барамын. Сен спорт залда не істейсің? Мен спорт залда жүгіремін. Сен қайда барасың? Мен спорт залға барамын. Сен спорт залда не істейсің? Мен спорт залда футбол ойнаймын. Сен қайда барасың? Мен спорт залға барамын. Сен спорт залда не істейсің? Мен спорт залда жаттығу жасаймын. Жарайсыңдар, бұл тапсырманы талапқа сай орындағандарыңа сенімдімін. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Біз бүгінгі сабақта тыңдаған мәтін мазмұны бойынша мұғалімнің көмегімен сұрақтарға жауап бердік. Мәтіндегі таныс сөздердің мағынасын түсіндік. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар!